Жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясын тыңдаған кезде біз келесі критерийлерге мән беруіміз керек. Ол тондардың күші, ырғағы және жиілігі, сонымен қатар ондағы шулардың болуы және болмауы болып табылады. Және де жүрек аускультациясын жүргізген кезде біз 5 негізгі нүктені тыңдаймыз. Олардың ең бірінші нүктесі ол митральды қақпақшаны тыңдау болып табылады. Митральды қақпақшаны тыңдау үшін біз ең алдымен пальпация арқылы жүрек күші түрткісін анықтап аламыз. Мінекей, жүрек іші түрткісін анықтап алдық. Және де осы біздегі бірінші нүкте ол 5-ші қабырға аралықта, сол жақ бұғана орта сызығынан 1 см ішке, 1-1,5 см ішке қарай орналасады. Және де біз осы жерді тыңдаймыз. Бірінші нүктеде, яғни митральды қақпақшаны тыңдау нүктесінде бізде екінші тонға қарағанда бірінші тон басымырақ болып келеді. Жүрек аускультациясында екінші нүкте ол қолқа қақпақшасы тыңдау нүктесі болып табылады. Қолқа қақпақшасын тыңдау үшін біз оң жақ төстің қырынан және де екінші қабырға аралықты тыңдаймыз. Бұл жерде бірінші тонға қарағанда екінші тон басымырақ естіледі. Жүрек аускультациясын жүргізген кезде үшінші тыңдау нүктесі ол өкпе артериясының қақпақшасын тыңдау нүктесі болып табылады. Ол кезде біз төстің сол жақ қырынан екінші қабырға аралық тұсында тыңдаймыз. Бұл жерде де бізде бірінші тонға қарағанда екінші тон басымырақ естіледі. Яғни систолалық тонға қарағанда диастолалық тон жақсы естіледі. Жүрек аускультациясында төртінші тыңдау нүктесі бізде үш жармалық қақпақшаны тыңдау нүктесі болып табылады. Үш жармалық қақпақшаны тыңдау үшін біз төстің семсер тәрізді негізінен барып, осы жақтан тыңдаймыз. Бұл жерде екінші тонға қарағанда бірінші тон басымырақ естіледі. Жүректі тыңдаудың, яғни жүрек аускультациясының 5-ші нүктесі бұл қолқа қақпақшасының қосымша тыңдау нүктесі, яғни Боткин-Эрб нүктесі болып табылады. Бұл нүктені тыңдау үшін бізге осы төстің сол жақ қырынан үшінші қабырға аралықта тыңдаймыз. Бұл жерде ерекше, яғни бұл жерде бірінші тонда және де екінші тонда бірдей естіледі. Жүрек аускультациясын жүргізген кезде біз
осы аускультацияны жүргізіп тыңдаған кезде ешқандай патологиялық шулар естілмеді және де тондары анық